Қош келдіңіз. Айлтан, қош келдіңіз. Көргенімізге қуанып отырмыз. Рахмет. Құрметті көрермен, бүгін бізде қонақта Қаныш Сәтбаев атындағы Қазақ ұлттық техникалық зерттеу университеті шығармашылық орталығының бас менеджері Жамбыл Ғинаятұлы. Мен дұрыс айттым ғой. Қош келдіңіз. Енді жағымды жаңалықпен келіп отырсыз. Иә, бұйырса осы ертең сағат 5-те 5-ші мамыр күні осы университетіміздің алдында көптен күткен биылғы музыка фестивальдарының ішіндегі көптен күткен іс-шара рок-фестиваль өткелі тұр. Осы рок-фестиваль биыл бірінші рет осы жастардың ең бірінші студенттердің өз бастамасымен шығармашылықта одан кейін осы руководствоның қолдауымен осылай өткелі тұр. Жалпы енді бұл фестивальға 10-нан аса команда қатысайын деп тұр. Бұл университеттің ішінде ма? Әлде басқа да оқу орындарының арасында да болады? Бұл негізі республикалық деңгейде өткелі тұр. Себебі бүкіл осы жоғары оқу орындарына шақыртылу жіберілді. Енді олардың ішінде өздерінің дайын рок группалары бар. Қатысқысы келген университеттер ынталарын білдіріп, қатысып келіп, дайындықта жұмыстарына қатысып жатқандар да бар. Қолдау білдіріп дейсіз ғой. Иә, қолдау білдіріп. Сіз жидеңізге қарап отырсам, иә, мынау енді кеше шыққан осы. Құтты болсын. Іс-шараның басты мақсаты? Іс-шараның басты мақсаты жастарды қолдау. Жастардың мына заманауи музыкамен айналысуына жағдай жасау. Себебі қазір енді жаңа әлемдік үрдістердің жылжып келе жатқанын білесіздер ғой. Сондықтан бізде университетте жалпы дәстүрлі музыка бағыты да ұлттық өнер бәрі бізде жүйелі түрде дамыған. Енді оның үстіне осы жастар заманауи музыкамен айналыссын, өздерінің қалауымен айналыссын деп осы университеттің жасап отқан бұл осы жағдай. Ал дәл осы рок стилін таңдау жалпы идея кімге бірінші келді? Дәл осы рок стилін таңдау негізі осы шығармашылықтағы жастардың өз ауыздарынан шықты ең бірінші. Біздерге қойып осылай өткізсек қайтеді, рок фестиваль қояйық, осындай уақытқа осындай репертуар болсын, осындай болсын деп негізі жастардың өздерінің бастамасымен шыққан дүние болады. Ал кімдер қатысады фестивальге? Осы фестивальге университетімізден 6 студенттік команда және бір ұстаздардың арасында шыққан команда бар. Және жан жақтан шақыртылған, осы бағана айтып кеткендей университеттерден келетін командалар бар. Солардың бәрін қосқанда бір 10-нан асатын болады. Қай өңір қолдау білдірді? Солтүстік Қазақстан өңірі қолдау білдірді. Одан бері қарай мына Алматының ішіндегі көптеген вуздар. Бұған енді жаңағы ұлттық өнер академиясы, одан кейін консерватория қатысады ма, қатыспай ма? Ұлттық өнер академиясы қатысады. Олар шақыртуымызға бірден қабыл алды. Енді жаңа ұстаздар тобы деп қалды ма? Жалпы ұстаздардың арасында дәл осы рок стилімен қызығатындар, стиліне қызығатындар бар болып тұр ғой. Иә, біздің ұстаздардың арасында өте көп. Олардың арасында да бірталай іріктеу жүрді. Негізі өзіңіздің мамандығыңыз қандай? Мен негізі өзім мамандығым осы политех қабырғасынан бітіргенбіз. Мұнай химия негізі. Мұнай химия. Қазір осы жастардың шығармашылық орталығы жағында жұмыс жасап отырмыз. Енді фестивальда көрермендер, келген қонақтар не күтеді? Қандай шоу болады? Фестивальдарда келген көрермендерге енді жан жаққа шығарып жатырмыз. Бағанағы фудкорттар болады, иллюминациялар болады. Одан бұрын осы биылғы фестиваліміздің мақсаты, мына тақырыптан көрген шығарсыздар, гүлдене бер Алматы деген тақырыпты. Оның ар жағында экология туралы не жатыр? Идеология дейді ғой. Қоршаған ортаны сақтау, экология туралы өздерін айтатын спичтер бар, группалардың. Сондықтан бір эко бұрыш болады. Және осы қолдау білдіріп келетін спонсорлардан тегін таратылатын нелер, сусындар, нелер болады. Енді бұл жыл сайын үрдіске айналатын фестиваль. Иә, бұл біздегі осы біздің ең бірінші мақсатымыз осыны осы рок фестивальді дәстүрлі фестивальға айналдыру. Себебі бізде бұдан да бөлек дәстүрлі фестивальдер өте көп, солардың бірі қылдыру осы рок фестивалі. Ал фестивальге қатысушылар жанды дауыста ән шырқай ма? Фестиваль қатысушылар міндетті түрде жанды дауыста ән шырқайды. Себебі олар вокалды аспапты ансамбль, мына жігіттер сияқты құрылып таза жанды дауыста
тек қана осы инструменттерімен қолдауымен несімен ән шырқалады. Сүймелдігімен ән шырқалады. Енді көрерменнің назарынан тағы бір мәрте айтып кетіңізші, қай жерде сағат нешеде болады? Ертең 5 мамыр күні сағат 5-те Қазақ ұлттық техникалық зерттеу университетінің бас оқу ғимаратының алдында ашық аспанасында рок-фестиваль өтеді. Бәріңізді шақырамыз, келіңіздер, көріңіздер. Кіру тегін, көру тегін. Кіру, көру бәрі тегін. Керемет, көрермен құлақтарыңызға алтын сырға. Енді бүгінгі тақырыбымыз аузы күйген үрлепшер деп айталады. Жалпы бір сәтсіздікке ұшырап, одан сабақ алған кезіңіз болды ма? Енді ондай кездер әр адамның басынан өтеді ғой, көп болды. Солардың бірін айтап өтсеңіз, бір есіңізде қалғаны, одан кейін өміріңізді бір түбегейлі өзгертпесеңіз де, әйтеуір бір көзқарасыңызды өзгерткен кездеріңіз болды ма? Түйін шығарып, қорытынды жасаған кезіңіз болса. Ондай кездер өте көп болды, енді оны қайсы бірін айтайын. Ал өткенге оралатын болсақ, не нәрсені өзгертер едіңіз? Өз өмірімнен бе? Өткенге оралатын болсақ, өз өмірімнен. Мұнай газды оқымайтын едім десеңізші. Мұнай газды оқитын едім. Техникалық мамандық деген керек қой қазір. Қазіргі таңда енді өте сұранысқа ие мамандықтардың бірі. Бірақ сонда да енді музыкалық жолға кеңінен бет бұрар едім деп ойлар едім. Демек өзіңіздің де осыған қатысыңыз бар, иә? Әрине. Тамаша, көп-көп рахмет енді бүгін студиямыздың төріне келіп. Тақырыпқа қатысты пікіріңізді де білдіріп, және өзіңіздің сүйінші жаңалығыңызды бөлісіп отырғаныңызға алғыс білдіреміз. Рахмет. Ең бастысы ертеңгі шара абыроймен өтсін. Рахмет. Рок фестивалінің өмірі жасы ұзақ болсын деп тілейміз. Рахмет сіздерге шақырғандарыңызға.